Әнші Серік Ибрагимов байдың баласы ма, әлде жылдық табысы өте жоғары ма? Әншінің соңғы кездегі қарқынды жұмыстарына қарап, осындай ойға келетініміз жасырын емес. Жыл бойына тоқтаусыз жұмыс істеп, жаңа әндер мен бейнебаяндарды бірінен кейін бірін жарыққа шығарған Серікті дәл осылай сұрақтың астына алдық. Кемінде 5 бейнебаян түсірдім осы жылда. Біреулер бай деп ойлап қалатын шығар, бірақ бай емеспін, бірақ жұмыс істеу керек болды. Алғашқыда саксофонын құшақтап шыққан шынашақтай Серіктің шығармашылығына қарасаңыз, бүгінде биі бар, саксофоны жоқ. Әнші музыкалық аспабын неге тастады? Серік көпшіліктің көз алдында саксофонымен қалған еді ғой. Бұған әншінің өзі не дер екен? Негізі ол шынымен де бір осындай бір шешімге тоқтадық, себебі тек саксофонмен ғана мені елестетпесін деген ой ғой. Батырхан ағамыз да саксофонда мықты ойнайды, бірақ кез келген жерде саксофон ойнай бермейді. Кез келген әніне де саксофон қоса бермейді. Сондықтан осындай бір ортақ шешім қылып, бір тәтті өзін керек сағынып қалған кезде қосып жіберетіндей болайық деп. Сондай бір кейінгі әндерінде ешқайсысына қосып жатқан жоқ. Сонымен бұл уақытша өзгерістің шешімі ме, әлде саксофонды бір жола тастады ма? Батырхан Шүкеновті еске алып, одан үлгі өнеге алған әнші музыкалық аспабын ешқашан ұмыт қалдырмауға уәде берді. Тек арасында үзілістер мен өзгерістердің керектігін алға тартты. Бұйырса міндетті түрде ондай дүниелер болады, әлі де кларнетке де, саксофонға да орын бөлетін. Әзірге мен өзім биімді, вокалымды көрсететін жағдай жасап жатырмыз. Жарайды, оған да келістік. Тек музыкант үшін музыкалық аспаптың маңыздылығын өзіңіз де жақсы білесіз, Серік мырза. Оған дәлел осы уақытқа дейін өзіңіз қатысып жүрген байқаулар мен шаралар екенін есіңізге саламыз. Әншіні өсіретін де, өшіретін де еңбек емес пе? Менде шынымен де көп андай не бар? Жаңа жүлделер бар шынымен де. Солардың бәріне қарап тұрып, қаяқтан сондай бір өзін байланыстыратын бір дүниесі бар да, не үшін қалай келген, қандай әнмен, қандай жұмыспен келген, және ол сыйлықтардың астарында кімдердің еңбектері жатыр, қандай терлер жатыр. Сондықтан керек деп ойлаймын, және әншіні ары қарай өсіреді. Жаңағы сапасы жағынан, басқа жағының бәрінен әншіні өсіреді деп ойлаймын. Сонымен алда жаңа жылда жақындап келеді. Жаңа үйленіп, жас әке атанып отырған Сері жаңа жылда қайда болады екен? Халықпен бірге думандатып, сапарлап жүре ме, әлде жас келіншек пен сәбидің қасында ма? Бұл мәселені тіпті Серік Ибрагимовтың өзі де әлі шешпесе керек. Жаңа жылда үйде отбасыммен, әзірге үйде отбасыммен боламын. Ол әзір шешкен жоқпыз, бірақ мүмкін ауылға барып қайтатын шығармын. Мүмкіндік туып жатса, мүмкін шетелге барып қайтуымыз мүмкін енді, мүмкіндік туып жатса. Бірақ бір көп ойымыз негізі осы қалып демалуға Алматының өзінде. Жарайды, ең бастысы өмір мен өнердің қайнаған қазанында пісіп жетілгенше шығармашылығыңызға толағай табыстар тілейміз. Келер жылы табысты әрі нәтижелі еңбек етуіңізді күтеміз. Қазақ жігіті Түркиядағы дауыс жобасында қазылар алқасын таңдай қақтырды. Қазақстандық Әсет Закиров Түркиядағы Oses Türkiye Түркия дауысы ән байқауына қатысып, алғашқы кезеңнен сүрінбей өтті. Көрмей тыңдау кезеңінде астаналық Әсет әйгілі Джон Легендтің All of Me әнін шырқап, екі төрешіні өзіне қаратты. Көрмей тыңдау кезеңінде Әсет Түркияның белгілі әншісі Хадис Ашықкөзді тәлімгер ретінде таңдаған. Әсет Закиров Түркия университетінің бірінде халықаралық қатынастар мамандығы бойынша магистратура оқиды. Қазақстан дауысы X-Factor жобаларын сәтсіз аяқтаған соң Әсет өздігінен музыкамен айналысқан. Әндер жазып, тіпті отандық жұлдыздарға да ұсынған. Музон арнасы жат елде дарынды өнерпаздармен сайысқа түсіп жатқан қазақ баласына сәттілік тілейді.